Шахарымызда қазақ күресінен Сарыарқа барысы облыстық турнирі басталды. Арқаның түпкір-түпкірінен келген 200-ге тарта палуан 3 күн бойы күш сынасатын болады. Республикалық Қазақстан барысы бәсекесіне тікелей жолдама беретін турнирдің ашылуына федерация басшылары мен атақты жаттықтырушылар қатысты. Аймағымыздың 9 аудан 9 қаласынан келген 195 спортшы жеңіс үшін жанын салуға дайын тұр. Осымен 6-шы мәрте жалауын көтерген Сарыарқа барысы турнирі биыл да жоғарғы деңгейде өтеді деп күтілуде. Себебі өткен жылдарға қарағанда палуандардың саны да сапасы да өсіп келе жатыр дейді жарыстың бас төрешісі. Негізгі міндеті Қазақстан барысына елбасымыздың жүлдесі үшін жолдама үшін күресіп отыр. Бұған дейін ауылды жерде бірінші этаптары болды, екінші этаптары ауданды жерде болды, үшінші этаптары осы мында қалаға кеп іріктеу жарысын жасап атырмыз. Бұл жерде палуандардың бәрі мұқты, бәрінен үміт күтеміз, бірақ енді бағы жанған палуан осы Қарағанды облысымыздың намысын қорғайды, екі палуан ертең жарыста белгілі болады. Турнирдің алғашқы күніндегі 2-1 белдесуін таза жеңіспен аяқтаған Марлен Жанғабылов Қарағанды қаласының намысын қорғап шығып отыр. 82 салмақ дәрежесінде күресетін жас палуан аталмыш турнирге бір жыл бойы дайындалған. Тек жеңістен ғана үмітті Марлен алдағы уақытта арқа елінің намысын халықаралық жарыстарда да қорғасам дейді. Қарағанды намысын қорғап отырмын. Бірінші белдесу өте енді қатты қиын болды деп ойламаймын. Бір өзіме ыңғайлы қарсылас түсіп, жеңіске жеттім. Енді осы таза жеңіспен бүгінгі жарыста енді үмітім бар. Ақтық айқасқа шығам деген. Сол өз Қарағанды қаласын намысын қолдан жібермеймін. Айта кетейік, Сарыарқа барысы облыстық қазақ күрес турнирі 3 күн бойы жалғасатын болады. Жауырыны жерге тимеген спортшыларға федерация және спорт басқармасы тарапынан бағалы сыйлықтар табысталады. Ал салмағы 90 келден асатын түйе палуанның үздік шыққан екеуі ғана республикалық Қазақстан барысы бәсекесіне жолдама алады. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.